әрбір қыз балаға, әйелге өзін сау, әдемі сезіну, бағалау өте маңызды. Бұл сезім біздің табиғатымызға сай келетіндіктен бізге энергия беріп тұрады. Сұлулық бұл біздің таңдауымыз, ішкі тыныштығымыз, ризашылығымыз, сезімдеріміз. Бүгінгі ұсынылып отырған аффирмацияларды жиі естіп қайталау арқылы ішкі сезіміңіздің қалай өзгеріп жатқанына мән беріңіз. Ендеше бастайық. Менің сұлулығым ішкі жанымның сұлулығынан басталады. Мен әдемі болып жаралғанмын. Мен әдемімін. Мен саумын және өмір сүріп жатқаныма өте ризамын. Сұлу болған қауіпсіз. Мен өзіме сенімдімін. Денемді, ойымды таза ұстаған маған ұнайды. Әрі қуат береді, яғни энергия береді. Менің бет келбетім таза, әдемі, балғын, әрі жас көрінемін. Менің шаштарым ұзын, қалың және әдемі. Мен сабырлы, сұлу, әрі ақылды әйелмін. Мен бақытты болуды, сымбатты болуды таңдаймын. Мен тамаққа тәуелді емеспін. Тағам мен үшін тек қана энергия көзі. Сондықтан пайдалы қорек және энергия беретін тағамдарды қолданамын. Айнаға қарағанымда өзім қалаған дене бітімімді көремін және салауатты өмір салтын ұстанатыныма өте қуаныштымын. Маған спортпен шұғылдану, керіліп созылу ұнайды. Себебі сол кезде денемнің әрбір бөлшегіне оттегі барады, көңіл күйім көтеріледі. Мен сабырлы, риза, махаббатқа толы әйелмін. Менің махаббатқа толы энергиям жақындарыма жағымды әсер етеді. Өзіме жарасатын, ұнайтын киімдерді кию ұнайды. Күнделікті таңертең өзіме аз болса да көңіл бөлу, бет келбетімді күту, ұқыпты, таза, сұлу болу өзіме ұнайды және бұл менің таңдауым. Себебі бұлар менің әйелдік, женская энергиямды көтереді. Мен нәзік жанды болып туылғаныма қуаныштымын. Және бұны ұмытпаймын. Мен сабырлы, риза, әдемі, әрі махаббатқа толы әйелмін. Менің жүрегім қуаныш пен ризашылыққа толы. Мен өзіме сенімдімін. Сенімділігім өзгелердің де өздерін сенімді сезімдеріне көмек береді. Менің ой өрісім биік, ойым таза және өзімнің не қалайтынымды жақсы түсінемін. Мен өзімді танимын.
Мен бақыттымын. Менің денем, жаным, рухым, санам өзара бейбітшілікте. Мен сабырлы, риза, әдемі әрі махаббатқа толы әйелмін. Мен бақыттымын, және бұл менің таңдауым.